ArcelorMittal Теміртау комбинатында кезекті қайғылы оқиға тіркелді. Атап айтсақ, нөмірі екінші жылу электр орталығының отын көлік цехында жүк тиеу барысында жұмыскер вагонының астына түсіп қалған. Салдарынан 1993 жылы туған жігіт оқиға орнында көз жұмған. ArcelorMittal Теміртау комбинатының баспасөз қызметі аталған оқиға өндіріс жұмысына әсер етпегенін айтады. Бүгінгі таңда аталмыш іске қатысты тергеу амалдары жүргізілуде.